Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасына бөлінген қаржы тиімсіз игерілуде. Бағдарлама бойынша жұмсалған ақша қыруар болғанымен тұрақты жұмысқа тұрып кеткендері шамалы. Бұл туралы бүгін аталған бағдарламаның атқарылу барысын қадағалайтын Нұр Отан партиясы жанындағы сараптамалық комиссияның отырысында жарияланды. Азаматтарды жұмыспен қамту бойынша 4 бағытта жұмыс жүреді. Оған былтыр 1 триллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Мәселен, қайта даярлықтан 28 мың адам өтсе, оның 22 мыңы ғана жұмысқа тұрыпты. Ал 6,5 мың адамға 13 миллиард теңге несе берілгенімен жұмысқа тұрғаны тек 2,5 мыңы ғана. Тағы бір бағыты алған мамандығы бойынша тұрақты жерінен жұмыс болмаса басқа елді мекенге барып, жұмыс істеу үшін баспана берілу керек. Бұл бойынша 9,5 миллиард теңгеге 764 үй салынған. Бірақ оның 103-і әлі де бос тұр. Жұмыспен қамту бағдарламасы үшін биылғы жылға да қомақты қаржы 1 триллион 200 миллиард теңге бөлініп отыр. Мәселе тек қаражатты игеруде емес. Мәселе сол жұмсалған қаражатқа жұмыссыз жүрген азаматтарды жұмыспен қамтамасыз ету. Мына әр салада, әр теңгені бөлген кезде сол қаншама қаражат бөлінеді, а ол сол қаражатқа конечный цель, түпкі мақсатында қанша адам жұмысқа орналасады. Қазіргі барлық акцентті дейміз, осы жағына қарай бұруымыз керек.